Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Hazır. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hurmetli bауырлар, kеш жарық баршаңызға да. Мен бір дұға жайында бүгін сөз қылмақшымын. Енді қажылардың көпшілігі өз байқаған шығар, осы жерде дұға ерекше қабыл болатын жер. Оны сынап көрсеңіздер де болады. Бірнеше рет өмірде қанша рет сынап көрдік. Аузынан шыққан нәрсе қабыл болатын жерлер. Кейде қорқып кетесің. Аузынан шықты ғой, Алла Тағала қабыл қылып жатыр, оның ақысын мен қалай берем? Мен бұның Алланың бұндай беріп атқанына мен қалай ғана бұны ақысын беріп, қалай ғана осыған лайықты болды ма екен деген бір қандай да бір адам өз-өзін қысылатындай, өз-өзін бір қалай айтса болады, бір ерекше елжіреп қалатындай сезімдерге, бір қуанышты бір сезімдерге тап болады. Айтқым келген нәрсе, мынандай бір дұға бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дұғалары өте көп. Сол дұғалардың біреуі бір 4 нәрседен Алла Тағаладан пана сұрайды. Осы 4 нәрсе біздің өмірімізге өте үлкен рөл атқарады. Және осы 4 нәрседен бізде пана сұрауымыз керек. Және осы нәрсе біздің өмірімізге енсе екен деген келеді. Біріншіден, пайдасыз білімнен деген. Екіншіден, қорықпайтын жүректен. Үшіншіден, тоймайтын нәпістен. Қабыл болмайтын дұғадан дейді. Осы 4 нәрседен Аллахым мен сенен пана сұраймын дейді. Тағы да айтып кетейін. Бірінші, пайдасыз білім. Екінші, қорықпайтын жүрек. Құдайдан қорықпайтын жүрек. Үшінші, тоймайтын нәпс. Төртінші, қабыл болмайтын дұға. Бәріміздің дұғамыз қабыл болсын дегіміз келеді. Бәріміз осы өмірде қанағаттау, бай болсам дегіміз келеді. Сол үшін адамдар осы өмірде жан байлығын, жанұя байлығын, ағайын туыстың арасындағы тыныштықты, өмірдегі қалтамның тоғы, қарнымның тоғы, көйлегімнің көгі деген іздегені барлығы осы емес па? Ал енді соның барлығының түбі пайдасыз білімнен шығады дейді. Жер бетінде біз білетін білімдер көп, біз өмірде ілетін ілімдер көп. Солардың қатарына бір енбес үшін білім деген сөздің біздің дініміздегі орнын айтып кеткім келеді. Ең алғашқы Құран-ы Кәримде түскен аят оқы деп түскен екен. Сол үшін сіз бен біз оқы деп түскен екен ең бірінші аят. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға, мына өздеріңіз көрген шығарсыз, Меккеде Хира үңгірінде кішкентай ғана үңгір бар. Енді халық қой, о жерге түрлі қылып жазып тастаған, негізі оны сол күйінде сақтау керек еді. Бірақ енді адамзат өзі осындай ғой, ұстағанын бұзады, жүріп кеткен жеріне шөп шықпайды. Енді аздап халық енді осындай. Біздің дініміз білімді өте қатты қолдайды. Ол дүнияви білім болсын, ол діни білім болсын. Әрқайсының өзінің орны бар. Бізге физик та керек, математик та керек, медик та керек. Сан түрлі өнеркәсіптің білімі керек. Бірақ әрқайсысы өзінің қызметі бар емес па? Мысалы, қазіргі замандағы түрлі технологиялардың дамуы, соған сәйкес түрлі мамандықтар, соны игеру расында да әрбір адамға өте маңызды дүние. Бірақ соны игеру, ол біздің осы өмірдегі материалдық жағдайымызды ғана шешіп береді. Ал енді байқасаңыз, қазіргі кезде осы мен көп психологтардың ортасында түрлі чаттарда араласам, түрлі бір-бірімізге керекті мәліметтермен бөлісіп отырам. Сол осы СНГ бойынша және де бір белгілі бір мектептер, осы психологиялық мектептер ұжымындағы чаттарға кірсем, қазіргі кезде адамдар психологияда көбінесе адамның жан тыныштығын іздеп жатыр дейді. Енді жұрттар ақша іздеп болды дейді да. Енді арғары жан тыныштығын іздеуде. Біздің қазақтың даласында әлі қайтсең миллион табасын, қайтсең ақшаңнан, қарызыңнан құтыласын, қайтсең сондай деген тақырып кетіп жатыр. Бірақ жұрттар ол тақырыптан өтіп үлгеріп кетті.
Дегенменен мен бұл жерде айтқым келген нәрсе ғылым білім. Осы ғылым білімнің ішінде ең абзалы біздің ислам діні. Біздің иманның жанындағы жүректің тыныштығын алып беретін ғылым білім. Осыдан артық, осыдан ұлы білім жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 4 нәрседен пана тілейді. Сол 4 нәрсе бір-біріне өте жалғас екен. Біріншісі, Аллахым, мен сенен пайдасыз білімнен пана тілеймін дейді. Сол үшін сіз бен біз Алладан білім сұрасақ, мысалы, жас балдарымыз оқып жатыр. Көбінесе біз өзіміз ойлаймыз, мен жасым кеп қалды, маған білім керек жоқты. Бұл өте қате пікір. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тал бесіктен ат бесікке шейін білім үйрен деген. Тал бесік деген адамның, сәбидің туылғандағы тербететін бесігі, ат бесік деп адамның үстіне қойылатын құлыптас, өлгеннен кейін құлыптасты ат бесік деп айтады. Міне осы адамның өмірінің барлығы біліммен өтеді. Егер сіз мен білім оқудан кешігіп қалдым десеңіз, сіз қателесесіз. Заманауи психология айтады. Егер миыңды таза ұстағың келсе, басыңның түрлі миларын жұмыс етуің міндетті. Сол үшін көп тіл білген, көп мәлімет білген, жаңа нәрселер жаттап тұру, ол өмір бақи қажет екен. Өмір бақи. Жасыңыз 80-ге келсе де, 90-ға келсе де, өмір бақи бір жаңа нәрсе көру, жаңа нәрсе іздеу міндетті түрде керек. Егер сіз одан қалсаңыз, адамның миы тозады. Өйткені біліңізші, қолданбаған нәрсе бұл өмірде сол күй жоғалады. Алла тағала сондай қылып ережек қойған. Өзіңіз қараңыз, біздің халқымызда да айтады, жатқан тастың астынан су ақпайды деген сөз бар. Дұрыс па? Оның мағынасы сол, сіз егер ең қарапайым, сіз дене мүшеңіздің бір дене мүшесін қимылдатпай қойыңызшы, қолданбай қойыңызшы, ол нәрсе істен шығады. Мысалы айтайық, адам қолын байлап өзіне жабыстырып қойып қойсыншы. Болды, осы мен қолымды қолданбаймын деп. Біраз уақыттан кейін сол қолға қанда жүрмейді, семіп қалады. Сол күйі ол өзінен өзі азып, тозып, еш нәрсіз қалып кетеді. Өйткені сол нәрсе қимылдаудан қалғаннан кейін Алла тағала ол жерден алып қойды. Біздің халықта сол тағы да сөз бар, жатқанға жан жуымас дейді. Яғни жатсаңыз о жерден жан кетеді деген сөз. Сол үшін, мысалы, мен шешем баяғыдан көп ауру еді. Бірақ қатты ауырып жатса да орнынан тұрып жүріп кете береді. Мен айтадым, жатсаңыз кішкентай десем, өзі жататын уақыт болады, Құдай жатқызбай-ақ қойсыншы дейтін. Қандай қылып адам ауырса да лажы барынша шамасы жеткенше қимылдау керек екен. Қимылдаған сайын қан жүреді, қимылдаған сайын жан айналады, реттеледі, сіз ауруды жеңесіз. Іс, қимыл, әрекет әрдайым ауруды жеңеді. Дәл сол мағына өмірдің барлық саласында бар. Егер сіз, мысалы, бизнес жасап ақша табам десеңіз, қимылдамасаңыз таппайсыз. Егер сіз білімді болам десеңіз, кітап оқымасаңыз, ұстаздардан білім алмасаңыз, еңбек етпесеңіз, еш нәрсе жетпейді. Сол үшін барлық нәрседе бұл өмір қимылдан тұрады. Ал сол қимылдың ішіндегі ең үлкені әлбетте ғылым, білім. Адам миының нәрін беру керек екен. Өмір бақи миыңыз нәр алып тұру керек. Жаңа хабарлар, жаңа сүре, жаңа дұға жаттаңыз. Жаңа бір тәспі жаттап алыңыз. Құдайды мақтайтын жаңа сөздер. Ең қарапайым Алланың 99 сөзін, есімін алып алыңыз да соны біреулеп, жаңағыдай тәспіге салуды үйреніңіз. Бұның барлығы адамды дамытады. Ең қарапайым қазіргі замандағы психолог мамандар айтады, егер адам стресске түсіп, қатты қиналып жүрсе, қысылып жүрсе дейді, жаңа жер ауыстырсын дейді. Жаңа өзі танымайтын жерге барып, сол жерлер танымайтын адамдармен араласып, кішкентай жер аралап, ер араласа, анау ашылады ғой көкірегі. Ашылып, кішкентай қайғысы кетіп, көкірегі ашылады. Сол сияқты мен айтқым келгені пайдалы білім адамның санасын ашады, көкірегін ашады, көкжиегін кеңейтеді. Және де білімнің түрі көп, соның ішінде пайдалы білім, пайдасыз білім бар. Бұны әуел баста Мәшһүр Жүсіп бабамыздың да сөздерінен алсақ болады. Пайдалы және пайдасыз білім деп өзінің кітаптарында анық-анық бөліп кеткен. Нақты қандай пайдалы білім, пайдасыз білім? Өте қысқалау айтсақ, сіздің өміріңізге сізді дамытатын, сізді өркендететін, сізді өсіретін білім, ол сізге пайдалы білім. Қандай өсіру керек? Яғни сіздің арманыңызға жеткізетін, сізді жәннатқа қарай сүйрейтін, сізді Аллаға жақындататын білім,
Пайдалы білімді керісінше адамды тоздыратын, аздыратын, шайтанның жолына түсіретін білім, ол пайдасыз білім болып саналады. Мынандай бір әзіл бар. Бір күні бір патшаның алдына бір кісі: "Уа патша ағзам, мен сізге бір өнер үйрендім, соны көрсетейін деп ем" депті. "Иә, көрсет" десе, бір қалта ине алып кепті. Мынандай енді бір қалта инеде, енді ойлаңызшы, қанша ине бар, ана жерде мыңдаған ине бар ғой. Соның ішінде бір инені алыпты да, бір кішкентай ағашты қойып, енді қараңыз патша ағзам деп ананы лақтырса, ағашқа қадалыпты анау ине. Екінші инені алып лақтырса, ана иненің көзіне қадалыпты. Осылайша үшінші ине, төртінші ине, жүзінші ине, мыңыншы инені қадап, бәрін бір-бірінің көзіне қадап, бір мүсін құрастырыпты ана инеден ше. Өнер ғой енді, керемет. Соның бәрін тауысыпты, біреуінде түсірмепті. Әр лақтырғаны көзіне тиіпті иненің ше. Сонда ана патша ағзам қуанғаннан, "Ой, бұрмай, мына кереметтай, қандай күшті нәрсе. Бұл кісіге 10 тілля беріңдер" деп 10 тілля алтын беріпті да, "Енді 10 дүре соғыңдар" деп айтады дейді. Сөйтсе айтады дейді: "О, құрметті патша ағзам, енді 10 тілля бердіңіз ғой, енді бұл 10 дүреңіз не?" десе, айтқан екен: "10 тілляны бергенім, сенің енді бұл өнерді мен көрмегенмін, бір ерекше өнер екен бұл 10 тілля өнерің" депті. "Бірақ ана 10 дүре соққаным өміріңді зая қылған екенсің, сол үшін таяғыңды же" деп айтқан екен. Адам өзі өмірін зая қылатын нәрселер бар ғой. Сол үшін қандай білімдер бар, өзі пайдаланбайтын, оны өмірге қолданбайтын, сол білімнен қашу керек адам. Соны пайғамбарымыз әуел баста айтқан: "Аллахым, мені пайдасыз білімнен тыйып қой, пайдасыз білімнен сенен пана сұрадым" деген екен. Тағы да пайдасыз білімнің ішінде тағы да бір кішкентай міндетті түрдегі мысал, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқаны: "Мұсылман адамның исламының көркемдігі өзіне қатысты іспен айналысуы" деген сөз бар. Яғни бір іс сізге қатысты ма, соған сіз айналысыңыз. Сізге қатысы жоқ па, біреудің ісіне мұрныңызды тықпаңыз дейді. Мынандай Қожекеңде сөз бар. Қожа Насырдан бір кісі кеп сұрапты: "О, Қожеке, сізді Түркістаннан бір адамдар кеп іздеп жүр" депті. Сөйтсе айтады дейді: "Оның саған не қатысы бар" деп. "Іздесе мен іздеп жүр ғой, саған не қатысы бар" деп. Сөйтсе айтады дейді: "Енді маған жеткізіп қой" деп айтты ғой. Сізді, мен басынан айтайыншы. Мынандай қылып айтады дейді: "Қожеке, сізді Түркістаннан бір адам келіп, осы жерден өтіп кетті" десе, "Оған менің не қатысым бар" депті. Сөйтсе олар сізді іздеп жүр десе, "Мені іздеп жүрсе, онда сенің не қатысың бар" деп айтады дейді. Яғни бұл әзіл болғанменен адам өзіне қатысы бар нәрсеге ғана өмірінің жолдағаны абзал болады. Өйткені біліңіздерші бауырлар, бұл өмір қамшының сабындай қысқа ғана өмір. Біреудің ісімен айналысып, біреудің сөзін тасып, біреудің өміріне үңіліп, оны ішіңізді күйдіріп өмір сүрудің ешқандай сізге пайдасы жоқ. Бұл пайдасыз білімдердің біреуі. Біреудің өміріне ешқашан айналыспаңыз да, қызықпаңыз да. Өз өміріңізбен айналысыңыз. Адам өзін түзету, өзін сөзін түзету, ісін түзету, өзінің ішкі сыртқы ахуалын түзетумен айналысса, өзгеге уақыты қалмайды. Пайдалы білім ол бірінші үлкен нүкте. Ал егер ол пайдалы білімге көңіл бөлмеген адам қайда барады десе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сөзін жалғап айтады: "Аллахым, мен сенен пайдалы білімнен", одан кейін не еді екіншісі? "Қорықпайтын жүректен" деп айтты. Адам пайдалы білімнен өтіп кетсе, яғни пайдасыз білімге өтіп кетсе, Құдайдан қорықпайтын жүрекке айналады екен. Жүрегі тас жүрекке айналып бастайды. Құдайдан теріс қарай бастайды. Ол пайдасыз білімнің біреуі. Яғни пайдасыз білімнің әсері адамды Құдайдан ұзақтастырады. Құдайдан ұзақ болған сайын сіздің өміріңіз қараңғы болады. Алла тағала Құранда айтып қойған: "Кім менің зікірімді ұмытса", зікір деген сөз мені ескеруді, яғни ойлауды ұмытса, ол кісінің өмірі тар болады, қараңғы болады деген. Егер сіздің өміріңіз тар болып жатса, өміріңізде қысылып, жүрегіңіз қысылып баратса, біліңіз, сіз Құдайдан ұзақтап баратқан шығарсыз. Мүмкін амалдарыңыз, мүмкін сөздеріңіз, мүмкін істеріңіз, қараңыз, тексеріңіз. Міндетті түрде сізде бір кінәрат бар, Құдайдан ұзақтастырып тұрған. Құдайдан қорықпайтын жүрек
Бұл ең қорқынышты дүние, бауырлар. Өйткені Алла тағала адамның жүрегін түрлі-түрлі бөлген Құранда аяттар бар. Иншалла ол жүректерді, 4 түрлі жүректі пайғамбарымыз айтқан, ертеңгі тақырыбымызда өтіп кетеміз сол 4 түрлі жүрек туралы. Бірақ мен бүгін сол қорықпайтын жүрек туралы айтқым келеді. Құрметті жақсылар, дауысым естіліп жатыр, жоқ қаттырақ шығарайын ба? Бисмилля. Қаттырақ шығарып айта берейін, ыңғайлы болады сіздерге. Қорықпайтын жүрек. Бұл қорықпайтын жүрек деген сөз Құдайын ойламайтын, Құдайды ұмытып кете беретін адамның жүрегі. Ол өмірде не табады? Біріншіден, ол өмірде қандай жақсы амал жасаса да, жер бетінде маған көп сұрақ қояды. Молдеке дейді, сондай бір жақсы адам бар дейді, шетелдік адам, бір ағылшын, бір американ, немесе біздің бір ұлтымыздың, өзіміздегі бір еліміздегі бір осындай бір ағаларымыз бар, профессор, академик, наук, немесе сондай бір бай кісі бар. Бірақ Құдайға сенбейді дейді ол кісі. Ол кісі Құдайға сенбейді, бірақ сондай жомарт, сондай жақсы, сондай бір күшті адам дейді. Ол кісі жәннатқа кіре ма дейді. Сосын мен оған қарапайым сұрақ қоямын да, ол жәннатқа сене ма? Жәннатқа сенетін адам жәннатқа кірмей ма? Жәннатқа сенбейтін адам жәннатқа кіре ма? Айтыңызшы. Ол өзі өмірде жәннатқа сенбесе, ол Құдайға сенбесе, ол жәннат не қылады оны? Сол үшін мысалы кейде біздің халқымыз, енді бір халыққа еңбегі сіңген бір адам дүниеден өтсе, оның діні бөлек болса да, жай жәннатта болсын, Құдай рахымына алсын деп жатады. Мен соған таң қалам. Көңіл айтудың бір түрі шығар, бірақ ол Құдайға сенбейтін адам, немесе діні бөлек адам болса, оған көңіл айтуды да бөлек қылып айтқан дұрыс шығар. Мысалы, жан ұясына Құдай сабырлық берсін деңіз. Бір тілегіңіз сіздің. Немесе, енді білмеймін, бір қандай да бір заманауи бір тілек айтыңыз. Оған міндетті түрде сіз, біздің халқымыз өзі тілге сондай діни нәрсені араластырып үйреніп қалды, бірақ оны дінге қатысы жоқ адамға да сөйтіп тілек айтып жатады. Мысалы, солардың біреу, мен оны қарсы емеспін, бір кездерде ана бір коньки тебуші бір кәріс жігіт қайтыс болды ғой. Соған жұртта жай жәннатта болсын, Аллахым рахымына бөлесін, жәннаттың ең төрінде болсын деп тілек жазған кезде таң қалдым да. Жоқ, мен оған жәннатта қимай жатқан жоқпын, Құдай сақтасын. Бірақ әркімге өзінің ақысы. Ол кісі жәннатқа сенбесе, оған несіне жәннат тілейсін? Ол кісінің діні бөлек болса, ол кісіге неге біз өзіміздің дінімізден тілек айтамыз? Қарапайым тілек айтыңыз. Соған лайықты, өзіне лайықты тілек айтыңыз. Жаман нәрсе айт деп жатқан жоқпын ғой. Біздің осы бір пікірімізде сондай нәрсе бар. Мен қорықпайтын жүрек туралы айтып жатқан екен, тақырыптан шыққым келмейді. Қорықпайтын жүректің адамға осы дүниеде алатындығы, ол кісі бүкіл жасаған амал осы дүниеде қалады ғой. Қандай жақсылық жасаса да осы дүниеде қалып кетеді. Жақсылық жасады ма, ол адамдарға бола жасады да, сол үшін осы дүниеде қалады. Сондай сөз бар ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Қияметте 3 адам келеді дейді. Біреу ғалым адам, біреу батыр адам, біреу бай адам дейді. Үшеуі де кеп көкірегін қағып, Алла мені жәннатқа кіргізеді деп тұрса, үшеуін де Алла тағала дозаққа кіргізеді. Неге деп сұраған кезде, сен дейді, білімді тарқатқан кезде, Құдай тағала мені білімді десін, ғалым десін үшін істедің. Сен батыр болсаң, Алла тағала мені жұрттар ой шіркін, жау жүрек батыр екен, алдына жан салмайтын сондай бір керемет тұлға екен үшін істедің. Ана бай адамға айтады, сен жұрттар мені жомарт десін, қолы ашық, сондай кең жүректі адам үшін істедің. Менің алдымда сендердің алатын ақыларың жоқ. Сендер ақыларыңды алып болдыңдар дейді екен. Расында да батыр адам туралы адамдар мақтады. Ол кісі туралы жырлар, дастандар жазды, балдарының атын қойды. Алпамыс батыр, Қамбар батыр сияқты. Мысал айтып жатырмын енді ол. Олар жамандап жатқан жоқпын ғой мысалы. Жалпы айтамын да енді бір, егер Құдайға сенбейтін адам болса, Құдайға сенбейтін жүрек осы дүниеде ғана қалып кетеді жасаған амалы. Арғы дүниеге бармайды ол кісінің нәрсесі. Бір, екіншіден Құдайға сенбейтін, Құдайға теріс қараған жүрек біреуге жақсылық жасаса көбінесе
артында міндеті болады. Сол үшін халқымыз айтады, адам берсе не істейді? Міндет болады. Көзіңді шығарады дейді. Құдай берсе бүйіріңді шығарады дейді. Ана семіресіз да, саған жағады деген сөз. Ал адам берсе мен бердім деп ақыр көзің шығып алады бір күні. Сол үшін ол Құдайға сенбейтін адамның жұмысы. Егер сізде сондай бір нәрсе болса, сіз қателіктесіз. Яғни қандай да амалыңызды, бір адамға жасаған жақсылығыңызды, бір адамға жасаған бір қандай да бір сүйенішіңізді, бір жақсы амал болады ғой енді бір. Сол амалыңызды айтатын болсаңыз, сауабынан айырыласыз. Пайғамбарымызға ең алғашқы түскен сүрелердің бірі Мүззамил сүресі. Мүззамил сүресінде ашық айтып қойған. «Уәлә тәмнун тәстәкфир». Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам, ешқашан амалыңды міндет қылма және көп санама дейді. Біз құлшылығымызды Құдайға міндет қылуға қақымыз жоқ. Және мен көп ғибадат қып қойдым. Ойпырмай мен қажылық қып атқанда аяғым ойылып кеткенше қажылық жасадым. Белім түсіп қалғанша, табаным ойылып қалғанша, тізем істемей қалғанша құлшылық жасап қойдым. Құдайым, мен ауырып қалсам да саған құлшылық жасай бердім деп айту сіздің сауабыңызда жоқ болады. Қандай жасасақ та біз құлдығымызды білдіріп жасадық. Амалға ешқашан сүйенуге болмайды екен. Пайғамбарымыздың өзі айтқан, менің өзім де амалға сүйене алмаймын деген сөзі бар. Ешқандай пенде жасаған амалыменен жәннатқа лайықсыз, бәрібір кіре алмайды. Ол туралы көптеген сөздер бар. Қорықпайтын жүрек Құдайдан алшақтататыны сонша адамға міндет қыла бастайды. Мен жақсылық жасап қойдым ғой. Мені ойламайды олар. Реніш қайдан шығады? Адамдардан бір нәрсені күтуден шығады. Адамдардан қорықпайтын, Құдайды түсінбейтін жүрек қана адамдардан бір нәрсе күтеді. Ешқашан өзгеден бір нәрсе күтпеңіз. Шамаңыз жеткенше Құдайға тапсырыңыз. Алладан күтіңіз. Иә, біз ата-анамыз, баламыздан адалдық күтеміз. Ағайын туысымыздан, інімізден інілік күтеміз, кішіден кішілік күтеміз, үлкеннен үлкендік күтеміз. Бірақ түсінесіз ба, күту дұрыс емес нәрсе. Сіз біреуге ілінесіз да, сіз біреудің бір адамға сүйеніп тұрсыз. Адамға сүйену деген біздің дінімізде жоқ. Ол сізді бақытсыздыққа алып барады. Адам ол пенде. Пенде болғаннан кейін ол қателесуге қақысы бар. Түсінесіз ба? Ол қателеседі, ол ұмытады, ол күнә жасайды, ол кінәлі болады. Ол қарапайым дүние. Сіз оны түсініп бармайынша, сіз иманыңызда толық болмайсыз. Мен осы бір дұғаны айтудағы мақсатым осы нәрселер. Біздің ренішіміз, өзге адамға ренішіп, біреуден бір нәрсе күтуіміз. Мысалы айтайық, ерлі зайыптылардың арасында мен жақсы көрем, ол мен жақсы көрмейді. Немесе жаңағыдегі мен істеймін, ол істемейді. Ата-ананың арасында мен баламнан осындай нәрсе күтемін. Балалардың арасында мен ата-анамнан, әкемнен осындай нәрсе күттім. Мен анамнан мынандай нәрсе күттім. Ертеңіне ренжиді. Мысалы, мен психологиямен айналысып жүрмін. Кейбір адамдардан сөзін сондай байқаймын. Мен ата-анама ренжеймін дейді. Ата-анасына ренжіші бар да. Дүниеден өтіп кеткен ата-анасына ренжіші бар. Неге десе, айтады, ата-анам мені дін үйретпеді дейді. Ата-анам мені үйтпеді, бүйтпеді, тура жолды көрсетпеді дейді. Ол кісінің білгені шамасы жеткенше үйрендім. Біліңіз, осы дүниеде сізді Құдайды тауып келуге себепкер болған барлық қателіктер де жақсы нәрселер. Сіз ойламаңыз, ана өмірде осы жақсылыққа, сіз мысалы қажылыққа келдіңіз. Қағбаны көріп, сондай сәждеге лайықты болып, осындай қасиетті жерлерге лайықты болып жатсыз. Бұл лайықты болуға, осындай тура жолға түсуге сізге себепкер болған тіпті жаман амалдардың өзі сізді осы нәрсеге алып келді. Түсінесіз ба?
жақсы да, жаман да, барлық ой шұқырлы жолдың барлығы Құдайдың сізбен бізге берген несібесі. Аллаға риза бола біліңіз. Аллахым маған берген ауруыңа да, маған берген қайғы қасіретіңе де, маған берген ауыртпашылықтарыңа да бәріне мен риза болдым деп риза бола біліңіз. Өйткені сізді соның барлығы өзіне жақындатып жатыр. Соның арқасында сіз жәннатқа кірсеңіз қандай рахат. Халықта сондай сөз бар, бір ғалымның айтқан сөзі бар. Құдайға жақындатып, сізді тәубеге итермелеп қойған күнә жақсы дейді. Сізді тәкаппар қойған сауап амалдан гөрі дейді. Мысалы, сондай сауап амалдар болады, адам тәкаппар қойады. О, дейді, мен 100 адамға үй сап бердім дейді. 100 кедейге үй бердім деп қояды бір бай. Енді, сонымен не болды енді? 100 адамға үй берсең. Анау тәкаппар ғой, кеудесіне нам пісіп отыр. Сен сауабыңнан айырылдың біріншіден. Екіншіден, сол сауап сені тәкаппарлыққа жетеледі ма? Онда ол сауап емес. Ол жаман амал. Истидраж деген нәрсе бар. Білесіз ба? Шайтан адамды адастыру үшінше баспалдақтар қояды екен ғой. Сол шайтанның баспалдақтары. Құранда айтады: وَسَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ дейді. Алла тағала Құранда осы жаңа деген аятта айтты деймін соны. Біз кейбір өзіміздің жек көретін пенделерімізді ойлаңызшы, Алла тағала теріс бұрылған, Құдайдан қорықпайтын жүректі не істейді? Біз өзіміздің жек көретін пенделерімізді дейді, баспалдақпенен өздері білмеген халде адастырамыз дейді. Ол сауап амал орындап жатырмын. Ол сондай бір жақсы күшті жерлерде жүрмін деп ойлайды. Құдай сақтасын, арамызда сондай, Құдай сақтасын, дозаққа лайықты болатын қажылар да болады. Иә, қажылыққа барады, ойлайсыз. О, мына қажы ғой, сондай бір иманды жүзді адам екен, сондай күшті адам екен, жүзінен нұр төгіліп тұр деп ойлайсыз. Бірақ оны Құдай тағала қаяқтан білесіз? Дозаққа сүйреп бара жатқанын. Өйткені ол Құдайдан гөрі тәкаппарлыққа, менмендікке, мақтаншақтыққа, келіңіздер, мына жақта орын бар, отырсаңыздар болады. Тәкаппарлыққа, менмендікке әуестеніп бара жатыр. Ол қорықпайтын жүректен шығады. Оның жүрегінде иман азаяды. Оның жүрегінде иман сөніп бара жатыр. Иманның нұры сөніп жатыр. Сол иманның нұры сөнген сайын ол Құдайдан қорқынышы азаяды. Сол үшін құрметті қажылар, мен сіздерге айтып жатырмын. Аллахым пайдасыз білімнен, екіншісі қорықпайтын жүректен пана сұраймын деп айтыңыз. Құдайдан қорықпайтын жүрек адамды адастырғаны сонша, оның баратын жері ауырлығы сонша. Қараңызшы, одан үшінші нәрсе бар екен. Үшіншісі не еді, естеріңізде болса? Пайдасыз білім, тоймайтын нәпсі. Бәрекелді. Тоймайтын нәпсі. Міне, осы апам сияқты естісеңіздер, құрметті жастар-ау. Қанша арамызда бір-екі жастар да отыр, бірақ бір құлақтан кіріп, бір құлақтан шығып жатыр. Тоймайтын нәпсіге алып барады екен. Қорықпайтын жүрек тоймайтын нәпсіге алып барады. Ойлаңыз, тоймайтын нәпсі дегеніміз не? Адамның нәпсісімен күресуді пайғамбарымыз бізге міндеттеп қойды. Жихадтың түрлері көп. Бірақ жихадтың ішінде ең парызы, әрбір адамға фарыз айны өзінің нәпсісімен күрес. Сіз өзіңізге, нәпсіңізге соғыс ашпай, сіз иманның дәмін татпайсыз. Тағы да бір сөз бар. Кім-де-кім өзін танымаса, Құдайын танымайды деп айтады. Өзін танымаса, Құдайды танымайды екен. Тағы да бір сөз бар. Тоймайтын нәпсі туралы. Адамның нәпсісі негізі, кешеде айттық қой, жер бетінің бүкіл мүлкін берсең де тоймайды. Ешқашан тойғанда емес. Сол үшін ойламаңыз. Мен мысал, маған пәлен ақша керек, мен сонымен тоқтаймын деп. Жоқ, адам тоқтамайды ешқашан. Тоқтай да алмайды. Не нәрсе тоқтатады оны? Қанағат тоқтатады.
көзін топыраққа тоймай, адамның көзі топыраққа тоймай. Адам еш нәрсеге тоймайды бұның көзі. Құдай сақтасын, баяғыда бір 100-ге келген қария 18 жасар қыз алыпты. Сөйтсе жұрттар айтады дейді, ей бишара, оны қайтесің деп. Сөйтсе әлгі қыздың қолын сипап көзіне жағады дейді. Ей нәпсім, сен тойсаң болды деп айтады дейді. Ана қызға әлі жоқ. Бірақ соны алған ғой, малға жығып алады ғой баяғыда байлар. Малға жығып алған, оны не істейді бірақ? Ана қолын сипайды екен де көзіне жағады екен ғой. Ей көзім, сен тойсайшы деп айтады дейді. Бұл болмаған уақиға шығар. Бірақ адамның нәпсісінің жеткен жері бұл. Адамның нәпсісі тоймайды ешқашан. Бұны қаза берсең, ешқашан тоймайды. Ендеше оны тойдырудың бірден жолы, ең бірінші жолы Құдайдан пана тілеу. Аллахым, тоймайтын нәпсіден пана тілеймін деп сұраңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да Құран-ы Кәрімде бірнеше жерде айтқан сөз бар екен. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Кім өзінің нәпсісінің ашкөздігін тойдырса, тоқтатса, сол табысқа жетеді дейді. Өмірде табысқа жеткіңіз келе ма? Табысты болғыңыз келе ма? Мына жастарда қазір сондай ұран бар ғой психологияда. Табысқа кенелу жолдары, қайтсең сапалы өмір сүресің, қайтсең табысқа жетесің. Міне табысқа жеткің келсе Құранда аят бар. Кім өзінің тоймайтын нәпсісін тоқтата білсе, табысқа жетеді. Оның бір жолы біріншіден Құдайдан пана тілеу. Екіншіден садақа беріп көріңіз. Садақа бермей сіздің нәпсіңізді тоқтата алмайсыз. Көп адамдар ойлайды, мен кедеймін дейді, қазір жоқпын, жоқтың қолын жомарт байлайды деген, жомарттың қолын жоқтық байлайды деген, мен сондықтан қолымда жоқ, болмаса беререм дейді. Мен ол кісіге айтар едім. Сіз жоғыңызда бере алмасаңыз, барыңызда мүлде бере алмайсыз. Жоғында бере алмаған, барында да бере алмайды, ешқашан. Сіз, Алла тағала сізді немен бай қылды, соны беріңіз. Құранда сол үшін айтқан. Лән тәнәлул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун. Сіздер өзіңіздің, келіңіз, орын бар, отыра беріңіздер, анда орын бар. Екеуіңіз де сиясыздар, келе қойыңыз, орын бар. Сіздер жақсылыққа дәретсізде отыруға болады. Мешіт емес бұл. Лән тәнәлул бирра, сіздер жақсылыққа жете алмайсыздар. Қай уақытқа шейін жете алмайсыздар? Хатта тунфиқу мимма тухиббун. Өздерің сүйген нәрсені Алланың жолында бермей, жақсылыққа жетпесін дейді. Бұл дүниеше негізі төленетін құндардан тұрады. Барлық нәрсенің құны бар. Халқымыз сол үшін айтып кеткен, судың да несі бар? Сұрауы бар. Тегін еш нәрсе жоқ. Сіздер ойламаңыздар, ана ауа тегін екен, ауа сорып жатырмын тегін екен деп. Мұса пайғамбар баяғыда ерке пайғамбар болған ғой. Құдайдан сұрайды дейді, Аллахым, сенің сұрауың көп қой, сол құдіретіңді бір көрсетші, неден сұрайсың деп. Соған бір хикметін білгім келеді деген кезінде, анау бір тастың арасында үңгір бар, соған баршы депті. Іздеп таудың арасында бір кішкентай үңгір бар дейді. Сол үңгірдің ішінде бір құдайшыл, бүкіл әлемнен шеттеп қалған бір сопы кісі Құдайға құлшылық етеді екен. Жұрттан тығылып құлшылық етеді екен да. Анау тәкаппар болмайыншы, менің құлшылығымды адамдар көрмесінші деп, Аллаға ғана құлшылық етейінші деп, жұртқа араласап, нан-панын тауып алып келеді екен де, басқа уақытта сол үңгірдің ішінде өткізеді екен. Сол кісі үңгірде жатып, ұйықтап жатса, астына анау қамыстарды жұлып алып келіп, қамыстардан төсеніш қылып, басына тас қойып ұйықтайды екен. Тас қойып. Ана қатты шаршағанда тас жұмсақ болады екен. Анау шаршағаның басылған кезінде, аунаған кезінде тас қатты батса болды, шаршағаның кетеді ғой.
содан оянасы екенсіз. Ана ұйқыңыз азаяды екен ғой. Көп кісілер кезінде тас жастыққа жатады содан. Бұл адам өзінің нәпсісінің тәрбиесі ғой. Сонда Мұсаға айтыпты, анау кісінің жатқанын көрдің ба депті. Мен содан астындағы қамысты неге жұлдым, көк қамысты. Және де ана тасты неге орнынан қозғалттың деп ертең қияметте сұрайын бәрібір депті. Қияметте басындағы жастықты да сұраймын деген екен. Ибрахим Атхам деген патша болған. Ол патшаның әдеті екен, кешке жақын тамаққа тойып алғасын, кішкентай серуен дейді екен, өзінің әдемі бір бақшасы бар екен. Сол бақшасында серуендеп, сол серуендетуге әдемі ақын, күшті бір сөзшең, әңгіме айтқыш бір адамды ертіп қояды екен. Ол кісі бір кешкі жатарға әдемі, көңіліне қош беретін бір жұмсақ әңгіме айту керек екен. Сол әңгімесін естіп болғаннан кейін әдемі көңілменен жатақханасына барып, төсегіне барып жатады екен. Сол төсегіне барып жатайын десе, сол төсегін бір қара нәсілді әйел кісі төсегін реттейді екен күніге. Сол кісі күніменен жұмыс істеп, әлгі патшаның төсегін жұмсақтығынан реттеп жатып, кішкентай отырайшы десе, шаршағаннан, ананың жұмсақтығынан ішіне сүңгіп кетіп ұйықтап қапты. Сонда ана қара нәсілді құлдың анандай ақ төсекте патшаның төсегінде ұйықтап жатқанына ашуланып, қамшыны жұлып алып, сабапты дейді. Оятпай, жатқан жерінен сабай берген ғой. Сонда ана кісі соққыдан оянған екен. Ояна салып қараса, патша сабап жатыр дейді. Бір-екі қорқып қайтадан ахахалап күле беріпті дейді. Қанша сабаған сайын анау күледі дейді. Содан қорқып кет, мына жындайды ма, жынды болып қалды ма деп. Тоқтап қалып, қорқып кеткен ғой анау күле бергеннен. Ей пәленше, сен жынды болдың ба, мен сені сабап жатсам сен күлесің десе, патша дейді, менің осында ұйықтағаныма бір 5 минут болды ма, 10 минут болды ма білмеймін депті. Сол 5 минутта мен сол кішкентай жылы төсек жұмсақ жерге ұйықтағанымның ақысын алдым. Сен өмір бақи мына жұмсақ төсекте ұйықтайсың, сенің алатын ақың қандай болады екен деп, сенің жейтін таяғыңды еске түсіріп күліп жатырмын деген екен. Сонда әлгі кісі бұны естігеннен патшалығын тастап кеткен дейді. Бауырлар, біз жұмсақ төсекке, жылы жерге үйренгенбіз. Тәтті шай ішеміз, ыстық тамақ жейміз. Жылы үлкен мамық жастық болу керек, құс төсек болу керек, әдемі тыныш жер болу керек. Бірақ біліңіздер, соның бәрінің беретін, соның бәрін сұралатын бір күн болады бізге. Соның бәрінің ақысын беруіміз керек. Ақысыз еш нәрсе болмайды. Құдайдың барлық бергенінен сұраламыз. Оны берудің біз нәпсіміз тоймайды ғой. Ала берсек дейді. Сол үшін айтатыным, осыны барлық нәрсенің сұрауы бар екенін білу, Құдайды тану да біздің нәпсімізді тоқтатады екен. Ендеше біз Құдайды танымасақ, пайдалы білім болмаса, Құдайдан қорықпаймыз. Құдайдан қорқатын жүрек болмаса, нәпсіміз тоймайтын қара жаман нәпсіге, қомағай нәпсіге айналамыз. Қомағай нәпсі бізді дозаққа жығады. Құдайдан ұзақтастырады. Білесіз ба, Алла Тағаланың пайғамбары айтады. Миғражға ұшқан кезінде мен дейді, дозақты көрдім. Дозақта әйелдердің шашын ашып жүрген әйелдердің шашынан ілініп тұрғанын көрдім. Өсек айтып жүрген адамдардың тілінен ілініп тұрғанын көрдім. Қарнына пара тығып, өтірік арам ақша тыққан адамдардың қарны жарылып, сол қарнына от тығылып жатқанын көрдім дейді. Құдай содан сақтасын. Бәр нәрсенің ақысы бар. Бауырлар, сіздер қажыларсыздар. Осы жерде не деген адамдарды көріп жатсыздар?
қандай да бір кедей елдерден де келіп құлшылық етіп жатыр. Солардың үстіне кигенін көрсеңіз, жеген тамақтарын көрсеңіз ғой. Біздің мына жатқан гостиницаларымыз, қонақ үйлеріміз, мына жатқан мамық төсектеріміз оларда жоқ. Олар анандай бір, осындай бір үлкен жерлерге 20-30 қатар төсек салмай жатады. Алып келген заттарын сақтайтын қоймаға қояды, болды, ол қойманы құлыптайды, қажылықтан кететін кезде ғана алады. Оған дейін осы үстіндегі киімін жуат, сыртқа шықса кеуіп қалады, сонымен жүре береді. Осындай қылып қажылыққа кеп атқан адамдар да бар арамызда. Бауырлар, адамды байлығы, жүрегінің байлығы ол қанағат қой, дұрыс па? Халқымыз бекер айтпайды. Қанағат деген байлықтан артық байлық жоқ. Егер жүрегіңізде қанағат болмаса, еш нәрсеге тоймайсыз. Қанағатқа жетелейтін біріншісі Құдайдан сұрайтын дұға, екіншісі беретін садаға. Жүрегіңіз қысылса да біліңіз, қуанышта да қайғыда да садақа беріңіз. Садақа сіздің алдыңызда келе жатқан бәлелердің бәрін қайтарады. Сіз білетін, білмейтінді де, ауруды да қайтарады. Қандай садақалар бар, небір садақалар бар алдымыздағы, небір біз білмейтін ауруларды, біз білмейтін бәлекеттердің бәрін қайтарған. Қуанышта да садақа беріңіз. Сізге Алла Тағала жақсылық берді ма, садақа беріңіз. Қайғыда да садақа беріңіз. Жақсылықта да, қиыншылықта да, жеңілдікте де әрдайым қалтаңыздың бір бұрышы Құдайға арналған болуы керек. Сіздің әмияныңыз, сіздің бюджетіңіз бөлінеді. Сол бюджеттің бір бөлігі Аллаға арналған бюджет болуы қажет. Ондай емес екен, сіз қанағатқа жетпейсіз. Тағы бір бөлігі ол білім. Екіншіден, араласатын адамдарыңыз. Біліңіздер, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан сондай өнеге қалған. Кедей досыңның үйіне көп бар дейді. Көп бару керек екен, көбірек кіру керек екен. Сонымен араласып отыру керек екен. Бай досыңның аралас, үйіне көп кірме дейді. Өйткені бай адамның үйіне кірсеңіз, бір күні кіріп қалсаңыз, әдемі қымбат люстра ілініп тұрады. Мына люстраны мен де сатып алуым керек дейсіз. Қарап қалсаңыз, қымбат кілем тұрады. Мына кілемді мен алуым керек дейсіз. Анандай ыдыс аяқ тұрады. Мен бұл ыдыс аяқ жоқ екен, қаяқтан алдым, пәлен жерден алдым. Болды, мен сол ыдыс аяқты алуым керек екен дейсіз. Яғни, дүние тапқан адамның жанына бара берсеңіз, сізді дүниеге қарай тарта береді. Дүниесі жоқ адамның үйіне бара берсеңіз, шүкірлік ете бересіз. Құдай, мынау адам қара нанмен су ішіп отыр, менің үйімде сары майым бар ғой. Құдай, мынау жыртық дастарханда отыр, мен шай дастарханда отырмын. Аллахым, мынаның үйінің төбесінен, шатырынан су ағып отыр. Құдай-ау, мен 2 қабат үйде отырмын ғой. Құдайға шүкірлігіңіз артады. Пайғамбарымыз сол үшін кедей адамдармен дастархандас болғанды жақсы көреді екен. Жағдайы нашар адамдардың үйіне көп барады екен. Пайғамбарымыз сол үшін айтады, кімде-кім жетімнің басын сипаса, жәннатта менімен мынандай болады дейді. Жетімдердің үйіне көп барып тұрыңыз. Қарттар үйіне көп барып тұрыңыз. Көріңіз. Қарттар үйіне барсаңыз көресіз. Не бір қызметтес болған, сондай биік жерлерге шыққан адамдарды көресіз. Ақырғы барған жері қандай болып отқан? Сұрайтын адамы жоқ. Ертең сол адамдардың қайтқанын сұрап көріңізші. Сол адам дүниеден өтеді. Жан ұясына бір SMS жөнетіледі, пәленше, түгенше деген қайтыс болды деп. Болды. Оны іздеп те бармайды, Құдай біледі. Нөмірмен көмеді кейбіреулерді. Түсінесіз ба? Атын жазбайды. Нөмірмен көмеді. Құдай сақтасын. Қандай адам болды? Ал қандай ғып бітірді өмірін? Жетім үйлерін барып көріңіз. Қандай мөлдіреген сәбилерді көресіз. Бетінен нұры жауып тұр. Ананы көріп тұрып жүрегіңіз қысылады. Қандай адам жүрегі қиып бұны тастады екен деп.
Бұның тырнағына жете алмай жүрген адамдарды көресіз ғой. Құдай-ау, Аллахым маған сондай перзент берші деп жүріп, сол сәбидің тырнағына жете алмай жүр. Біреулер оны тастап кетіп жатыр. Ауруханаларға барып көріңіз. Мен кезінде бір ұстазымменен умраға келу нәсіп болды. Сол умрада әлгі ұстазым бізге былай деді: пайғамбарымыздың бүгін бір хадисін орындайықшы деді. Таңертең таң намазына бардық. Таң намазында осылай бір тіземізді қойып, үшеуміз, төртеуміз отырып алдық та: ал мен сендерге пайғамбарымыз бір хадисін айтайын деді. Иә, Әбубәкірден сұрапты дейді да. Әбубәкір келген ғой мешітке. Сөйтсе пайғамбарымыз сұраған ғой: бүгін жаназаға қатысқандарыңыз бар ма деді. Әлі таң намазы ғой. Сөйтсе Әбубәкір айтты: мен деді, менің бір көршім қайтыс болып еді деді. Бүгін ауырған адамды зиярат қылғандарыңыз бар депті. Мен депті, сол кісі ауырып жатыр еді, соның жағдайын сұрайын деп түнде барған едім, таңға шейін отырып қалдым қысылып атқасын деп. Садақа бергендеріңіз бар ма деп. Таң ата кім садақа береді ойлаңызшы, күн қап-қара әлі. Сөйтсе мен деп айтады дейді. Неге десе, соны жерлеуге ақша табылмай жатыр. Мен ақша бердім депті. Сонда бір көршісі ауырып атса, 3 сауап алған ғой, барған күйі. Оның ауырғанын барған көрген, ол қайтыс болған, қайтыс болғаннан кейін садақа беріп жерлеу, оны жерлеп таң намазына келген ғой. Сонда Омар айтады дейді: мен Әбубәкірменен сауап амалға жарысатын едім, осы амалдан кейін түсіндім мен бұған жете алмайтынымды депті. Осы амалды орындайықшы деді ғой. Мен ұстазым: қалай орындаймыз деймін ғой. Ал қазір көшедегі анау Харам мешітінде тұр ғой, садақа сұрап, соларға садақа береміз. Жаназа қатыстық, намазда жаназаға қатысамыз, міне қатысып қойдық. Енді тек ауырған адамды көруіміз керек. Кеттік, больницаға барамыз деді. Сонымен больницаға бардық. Ол жақта танысымыз жоқ, ешкім жоқ қой енді. Сонымен қайсына кіреміз дейік. Бір сабыр болып жатқан адам: ал таңдаңдар деді. Бір бөлмеге мынаған кіреміз дедік та бастырып кіріп келдік. 2 керуат, біреуі бос, екіншісінде бір адам жатыр оралып ше. Сөйтіп тобырлап кіріп келсек, анау адам бүйтіп басын көтерді да қарады да: сендер іздеген адам мынау, ол қазір уже шығып кетті деді. Сөйтсе жоқ, енді ана кісі айтты: біз оған келген жоқпыз деді. Ойлады ғой, анау ауру адам екен, қажылыққа келген. Анау адамның достары көп, соған көп келген ғой енді. А мынау жалғыз екен да, артынан сұрамаған ғой, ауырып жатыр, бірақ ешкім сұрап келмеген ғой енді. Жоқ, біз саған келдік деді. Сосын ана кісі таң қалып: не қылып келдіңдер дейді. Сен мұсылмансың ба? Сен жағдайын сұрап келдік. Сонымен отырып алды. Танысайық деді. Сен қай жақтансың? Мен Мысырданмын. Жақсы, қош келдің. Атың кім? Пәленше. Біздің атымыз Түгенше. Мен пәлен жерде, мен Түгенше, мен Түгенше. Бәрекел. Бір кішкентай бір жаңа апельсин сондай бағамыз. Мынау саған. Рахмет. Жаңа сөйтіп жағдай сұрап, біраз сөйлестік. Сөйтіп айтады: осы мен де сендермен бірге шығып кетем-ау дейді. Неғылды десе, сендер келгеннен кейін жазылып қалдым дейді. Көңілі ғой, көрдіңіз ба? Анау біреудің көңілін сұрасаңыз, анау ашылады көңілі. Ол бекер емес та ол. Ауырған адамның жағдайын сұрап барсаңыз, соны кішкентай ана ауырғаны туралы емес, анау түрлі бір қызық әңгімелер айтып, ана ойын басқа жаққа қарай бұрсаңыз, көңіл ашылады, көкей сарайы кеңейеді. Ол сауап амал ғой. Рахмет, Алла разы болсын. Айтқым келгені, тоймайтын нәпсі дейді. Адамның нәпсін тою қиын болады. Сол үшін өзіңізден жағдайы төмен адамды көріңіздер. Деніңіз сау ма, ауруды ойлаңыз. Жағдайыңыз бар ма, сізден жағдай төменді ойлаңыз. Әрдайым бізден төмен адам табылады. Сабақ алуға сабақ көп бізден. 4-шісі қандай нәрсе еді? Қабыл болмайтын дұға. Құрметті бауырлар, біз қанша құлшылық етіп жатырмыз? Әрдайым құлшылықтан кейін қолымыз жайып сұраймыз ғой: Құдайым, менің күнәмді кешір. Осындай сұраймын, осындай сұраймын. Сұрап жатсыз. Алла тағала дұғаңыз қабыл болмаса не болады? Жаман ғой осы нәрсе, Ең жаман нәрсе сол емес па? Ендеше біліңіз, кім пайдасыз білім алса, ол кісінің жүрегі Құдайдан ұзақ болады. Ол кісінің нәпсісі тойымсыз болады.
ол кісінің дұғасы қабыл болмайды. Өйткені нәпсісі тоймаған адам харамға барады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, біреу дейді топыраққа аунап тұрып, ей Құдай маған берші, берші деп сұраса да Құдай оған бермейді дейді. Неғып бермейді? Өйткені оның ішкені арам, жегені арам дейді. Нәпсісі тоймағаннан кейін арам ішіп жеді, Құдай тағала оның дұғасын қабыл қылмады. Дұғаңыз қабыл болсын үшін бірінші орында адал тамақ екен. Құрметті жақсылар, жейтін тамағыңызды адалдаңыздар. Сіз қажысыз. Үйге барғаннан кейін сізге бірінші орында жейтін тамағыңыз, дастарханыңызға қатты көңіл бөліңіз. Арам отырған жерде сіздің отыруыңызға қақыңыз жоқ. Нақты айтыңыз. Ағайын туыстарыңызға айтыңыз. Ва ағайындар, мен қажылыққа барып келдім, өздерің көрдіңдер. Маған енді ана ұзын мойынменен дос болу жараспайды. Дастарханға сол отырады, немесе мен отырам деңіз. Сол отырса, мен кетем. Мен отырсын десеңіз, сол отырмайды. Адал ас ішу керексіз. Өйткені дұғаңыз қабыл болмай қалады. Қолыңызды жайсаңыз да Құдай қабыл қылмайды. Сондықтан киім, адал тамақ, бұның барлығы біздің өміріміздің байлығы. Қортып айтатыным, құрметті жақсылар, пайдалы білім, Құдайдан қорқатын жүрек, және де қанағатшыл нәпс, қабыл болатын жүрек, қабыл болатын дұға, бұның барлығы бірінен кейін бір екен. Сондықтан осы отырған, осы алған біліміміз пайдалы білім. Бұл пайдалы білім бізді Құдайға жақындатты. Құдайға жақындатты екен, нәпсімізге қанағат берсе екен. Нәпсімізге қанағат берсе, онда міндетті түрде дұғамыз қабыл болады. Ендеше дұғамыз қабыл болады екен, біз дұға қылайық. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк. Илахи Раббым, осы қажылардың жасап атқан құлшылық ғибадаттарын қабыл ет. Елімізге қайтады екенбіз, Аллахым, әрбір жасаған дұғаларымызды қабыл етіп, елімізге, өзіңізге жақындаған күйі, пайғамбарымыздың жолын ұстаған күйі, адал жүрекпен, пәк нәпсімен, қанағатшыл нәпсімен, пайдалы біліммен қайтуды нәсіп еткейсін. Аллахым, дұғаларымыздың қабылын өзің қабылдағайсың. Раббым, Аллахым, сенен сұрайтынымыз бүкіл күнәмізді кешіріп, дерт сырқат науқастарымызға шипа беріп, қандай да бір ауыртпашылық қиыншылықтарымызға жеңілдік бер, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық, исламға қуат, мұсылманға бірлік бер. Және де осы қол жайып отырғандардың қандай да бір ақыреттік, дүниелік дұғалары болса, соларды қабыл еткейсін. Ва саллаллаху аля Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи ва саллим бирахматика я рахман. Сауда саламат болыңыздар. Ертеңде сағат 10-да келіңіздер, қолдарыңыз тиіп жатса. Шақырыңыздар адамдарды. Жақсы, ассаламу алейкум.